Assalamu alaikum, hürmetli görmen. Almaty telearnasının tikeli eferinde künzgü jañalıktar, akhbaratlar men tanıstıratın men Talant Ayımbetov aldımen aŋdatpa. Karagandıda kıstın kara soğuğunda neresteni dalaga tastap ketken nek adam ustaldı. Kazır atılgan iske katıstı tergeu bastaldı. Şımkentte köp kabatlı üydün jalına salınıp jatkan jatakhana zansız deyip turgundar. Kündüz külküden tünde uykudan ayrılgan düyüm jurttun talabı kaşan orındalmak. Kızılorda'nın Besarık aulında kus fabrikası otka orandı. Saldarınan şaruaşlıktağı 4000 bödene tügüldey jamp ketken. Karagandıda kıstın kara soğuğunda neresteni dalaga tastap ketken iki adam ustaldı. Hazır jergilikte polisiya kizmeti olardın neliktene osunday ozbırlıkka barğanın anıktap jatır. Eski sala keteyik, 3 gün burun belgisiz biriu köp peterli üydün dälizinde jaŋa tuğan sabirin jatkanın aytkan et. Korgoşlar men qatar jedel jardem kizmetkerler de oqiga orna dereu jetip balanı därgerler bakılauga alğan. Hazır atılgan iske katıstı tergeu bastaldı. Polisiya kizmetkerlerimen jürgüzülgen keşenli jumıstardın natijesinde jas naresteni dalada tastap ketu deregi boyunca küdükti 29 jastagı er adam men 22 jastagı azamatça ustaldı. Kazırgı uakta okiganın toluk mänjayı anıktaluda. Özge akbarattar tergeu kupiyalığına sakes jarelauga jatpaydı. Ақтөбеде қансырап жатқан қаршадай қыздың хабарын елемеген құтқару қызметінің операторына қатысты сот үкімі шықты. Төтенше жағдайлар департаментінің өкілі жарты жылға бас бостандығынан шектелді. Есте болса, былтыр наурызда Ақтөбеде үйге басып кірген қарақшы 35 жастағы әйел мен оның ұлын бауыздап қаршадай қызға да шабуыл жасаған. Сол кезде ауыр жарақат алса да 6 сынып оқушысы аман қалып 112-ге хабарласыпты. Бірақ тұтқаны көтерген қызметкер қыздың айтқанын баланың ойыны санап тек 3-ші рет қоңырау шалғанда ғана әрекет еткен. Соның кесірінен жедел жәрдем оқиға орнына 55 минут өткенде ғана жеткен. Айта кететіні, айыпталған қызметкердің кішкентай екі баласы болған үшін судья оған аяушылық танытып жазасын жеңілдеткен көрінеді. Алайда сотталушы жетім қалған қыздың қамқоршысына 1 миллион теңге өтеуге міндеттелді. Сот Бержанов Абылайханды қылмыстық кодекстің 371-ші бабы 2-ші бөлігі бойынша кінәлі деп танып, оған 6 айға бас бостандығынан шектеу жазасын кесті. Соған орай ол пробациялық бақылауға алынып, шарттарды орындауға және белгіленген шеңберден шықпауға, ескертусіз елден кетпеуге міндеттелсін. Шымкентте көп қабатты үйдің тұрғындары шу шығарды. Баспанамыздың іргесінен басталған жатақхананың құрылысы заңсыз деп жиналған жұрт. Ереже елемеген кәсіпкер жекеменшік ғимаратын дәл тұрғын үйге тақап салыпты. Ал оған наразы болған Бұхара бизнес иесіне не әкімдіктің, не құзырлы органның тісі батпай отыр деп налиды. Мәселенің мән-жайын өңірдегі тілші айтсын. Шымкенттегі Тыныбаев көшесінде бұл үй осыдан 50 жыл бұрын бой көтерген. Содан бері осы жерді паналап келеміз деген тұрғындардың басым бөлігі қариялар. Сөздерінше берекелі үйден тыныштық қыркүйектен бастап кеткен. Себебі дәл үй түбінен жатақхананың құрылысы басталыпты. Ауланың ішінде машина қоя алмаймыз, өзіміз кіріп қоя алмаймыз. Ал енді одан басқа мысалға жанда өрт қауіпсіздігі болу мүмкін. Төтінші жағдай немесе осы тұрғындардың біреу ауыратын болса, жедел жәрдем болған кіре алмайды. Жұмыстан кейін білесіздер, жұмыстан кейін кеп демалайын десе, бұлар түнімен істеп жатады. Ал ол жердегі үлкен мынау вибрация дейміз, діріл шум дейміз, былайша айтқанда соның бәрі мына тұрғындардың денсаулығына кері әсер келтіріп жатыр. Діріл мен шудан мезі болған жұрт кәсіпкерге заңда тосқауыл емес дейді. Ереже бойынша құрылыс көп қабатты үйден 20 метр әрі салыну керек еді. Бірақ бизнес иесін бұл ережеге бағындыратын әй дейтін әже қой дейтін қожа табылмапты. 7-8 метрден бастады. Ал заң бойынша заңға бағынбай өз білгенімді істеймін деді. А біз құрылысқа байланысты 15 метрін 15 метрден кейін не салам десең, сал десек, коллекті бағынбай қойды. Арызды беріп жатыр, арызды. Нәтиже жоқ. Нәтиже жоқ. Өзімізді қайтарып жерді. Қаланың әкіміне бардық, ауданның әкіміне де бардық. Араша сұраған ел мұңын тыңдауға бұл жолы депутаттардан бастап басқарма өкілдері түгел келіпті. Бірақ мәселені шешуге біреуінің де қауқары жеткен жоқ. Жауапкершілікті бір-біріне сілтеген ақжағалылар ақыры проблеманың түйінін тарқата алмаған күйі кетті. Бұл мәселені құзырлы органдар бар. Құзырлы органдар тексереді. Ол действительно ли дұрыс жүргізілді ма, дұрыс берілді ма,
дұрыс берілмеді ма, оны құзырлы орган тексереді. А біздегі мәселеден бұл мынау эскизный проекті келісілген кезде, иә, ол мемлекет қызметке жатады. Бізден ол мемлекет қызмет берілген. Ал жеке меншік жатақхананы салып жатқан компания өкілдері маңайған не халықты, не тілшілерді жақындатқан жоқ. Құжаттың бәрі түгелдеген олар қыркүйекке дейін құрылысты аяқтауды көздеп отыр. Назерке Күбасова, Елдар Жұнысқанов, Алматы телеарнасы, Шымкент. Бүгін таңертең Қызылорда облысына қарасты Бесарық ауылында құс фабрикасы отқа оранды. Салдарынан шаруашылықтағы 4000 бөдене түгелдей жанып кеткен. Оқыс оқиға облыс орталығынан 20 шақырым жердегі елді мекенде болыпты. Алдын ала болжам бойынша қызыл жалын бір қабатты ғимараттың шатырынан тұтанып, өрт сөндірушілер жетем дегенше құс фабрикасын тұтасты шарпыған. Қазір өрттің шығу себебі анықталып жатыр. Айта кетейік, аталған фабрика жыл басында ғана жұмысын бастаған екен. 80000 бөдене ұстауға арналған фермада жылына 1500 тонна құс етін өндіру жоспарланыпты. Оның 40000-ы ет бағытында, қалғаны жұмыртқа санатында болуы тиіс еді. Оқиға орнына жедел жеткен уақытта аудан шамамен 288 шаршы метр құс фабрикасын толығымен жанғандығы анықталды. Оқиға орнында қаза болғандар мен жарақат алғандар жоқ. Елімізде міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жарнасы 5 есеге артуы мүмкін. Енді 850000-нан жоғары жалақы алатын қазақстандықтар қорға бұрынғыдан да көбірек төлем төлейді. Жаңашылдық әлі ресми күшіне енген жоқ. Әзірленген жаңа заң жобасы көптің ашық талқылауына ұсынылып отыр. Өзгерістің табысы аз азаматтарға әсері бар ма? Әріптесім Кәмшат Мұхамеджан қор мамандарынан біліп келді. Қазақстанда қазіргі күні 850000 теңгеден көп жалақы алатындар саны ресми 500000-нан асады екен. Демек, бұл өзгеріс халықтың тек 9%-ына ғана қатысты болмақ. Қалғаны сол баяғыдай табысының 2%-ын төлей береді. Еңбекақысы жоғары азаматтар бүгінге дейін айлығы шайлығынан аспайтындармен тең жарна төлеп келген, бұл тәртіп енді өзгереді. Жалдамалы қызметкер болса, ол үшін жұмыс беруші қорға жалақының 3%-ын аударады. Қалған 2%-ын азамат өзі төлейді. 1 миллион теңгеден асатын болса, 850000 теңгеден асатын болса, яғни жарна 850000 теңгеден ұсталатын. Осы базовы объектіні 50 айлық есептік көрсеткішке ауыстырды. Яғни бұл дегеніміз, егер де сіздің айлығыңыз 1 миллион 200000 табатын болсаңыз, оның бұрынғыдай 850000-нан емес 1 миллион 200000-нан ұстап отыратын болады 3%. Маман сөзіне сүйенсек, төлемнің шекті мөлшері 10 ең төменгі жалақыдан 50000-ге көтерілген, ал мәмістің негізгі жарнасы өзгерген жоқ. Мұны жоғарыдағы ай сайынғы аударым төлемімен шатыстырмаған жөн. Өзгерісті сақтандыру қорындағыларда құптап отыр. Себебі миллиондап ақша табатындармен табысы аз азаматтарда теңдік болмау керек деп есептейді. Ал қаржы саласының сарапшылары жүйеде нақты қадағалау жоқ дейді. Жылдап жиналған қарашаның қаржысы өзінің еміне емес, өзгенің қалтасына кетіп жатыр деп алаңдайды. Мемлекеттік әлеуметтік медициналық сақтандыру қорының бастықтарында осы мәселеге бір беғам қараған белгілі болады. Бұның өзінен осы сол 4-5 жылда 4-5 адамның жаңа бастығы өзгергені, яғни біреуі жаңа жемқорлықпен түсіп жатыр, біреуі басқа да мәселелерде. Сондықтан бұл мәселені мен ойлаймын, мынау біздің жаңа үкіметіміз өте бір қатаң қолға алып, бұны халықтың жаңағы денсаулығына, жаңағы медициналық дәрігерлік ұйымдардың жақсы жұмыс істеуіне бағытталуы керек деп ойлаймын. Асхат Аймағамбетовте міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру жүйесінде жарнаны көтергенімен қызмет сапасы бұрынғыша қалады деген ойда. Обаста қараша үшін тиімді болады деп қолға алынған бастаманың халық әлі күнге игілігін көре алмай әлек. Ендігі жерде төлемдегі санды емес, қызметтегі сапаны өзгерту керек дейді. Негізі біз мәміс дегенде мәмістің жүйелі проблемаларын көруіміз керек. Қазіргі уақытта мәміске қанша ақшаны құйсаңда да оның тиімділігі қандай болатыны туралы енді нәтиже екіталай болады. Сондықтан біздің ойымызша сол бастапқы ең жүйелі проблемалар шешіп алмайынша тек қана бір азаматтардың жарнасын өсіру, әлде бизнесін төлейтін жарнасын өсіру бұл тиімді шешім емес деп мен санаймын. Қазіргі күні міндетті әлеуметтік медициналық сақтандыру қорына 243 миллиард теңге қажет көрінеді. Жетпейтін қаржыны толықтыру үшін жаңашылдықты енгізу тиімді дейді министрлік өкілдері. Әзірленген заң жобасы әзірге күшіне енген жоқ. Егер ол қабылданса, мәміске ең жоғары аударым жұмыс берушілер үшін 25000 теңгеден 127000 теңгеге дейін ұлғаяды. Ал қызметкерлер аударымы 17000-нан 85000-ға дейін өзгеруі мүмкін. Кәмшат Мұхамеджан, Данияр Омар, Дастан Темірбекұлы, Алматы телеарнасы, Астана.
Жаңалықтар қызметінің әзірлеген күндізгі шығарылым реті осындай. Қорытынды жаңалықты 19:00-де көруді ұмытпаңыз.